Hi students, Excel grade 6 page 60 and 61. 6 сыныпқа арналған Excel кітабының 60-61 беттерін өтетін боламыз. Exercise 1. Бірінші жаттығу. Listen and repeat. Тыңда және қайтала. Are you okay? Сенде бәрі дұрыс па? You don't look well. Сен жақсы көрінбейсің. Яғни мазаң болмай тұрған сияқты деген мағынада. I feel terrible. Мен өзімді өте нашар сезініп тұрмын. What's wrong? What's wrong? Не болды? I can't stand it any longer. Мен бұдан артық шыдай алмаймын. Then you should see a dentist. Демек сен тіс дәрігеріне баруың керек. Exercise 2. Екінші жаттығу. Listen and read the dialogue. Диалогты оқы және тыңда. What's Jenny's advice? Jenny'дің кеңесі қандай? What is John going to do? Джон не істегелі жатыр? Қазір диалогты оқимыз және аударатын боламыз. Are you okay, John? You don't look well. Сенде бәрі дұрыс па, Джон? Мазаң болмай тұрған сияқты. I feel terrible. Мен өзімді өте нашар сезініп тұрмын. Oh dear, what's wrong? Қымбаттым, не болып қалды? I've got a dreadful toothache. Тісім қатты ауырып тұр. Why don't you take a painkiller? Неге ауруды басатын дәрі ішіп алмайсың? I read, but it still hurts. Мен іштім, бірақ әлі де ауырып тұр. When did you take it? Оны қашан іштің? About an hour ago. Шамамен 1 сағат бұрын. Well, it should make you feel better soon. Онда біраздан кейін жақсы болуың керек. I can't stand it any longer. Мен бұдан артық шыдай алмаймын. Then you should see a dentist. Онда сен тіс дәрігеріне баруың керек. I hate going to the dentist. Мен тіс дәрігеріне барғанды жек көрем. I'm sorry, but you have to go. Өкінішті, бірақ баруың керек. I suppose you are right. Сенікі дұрыс деп ойлаймын. Енді осы жаттығуда берілген сұрақтарға жауап бере кетейік. Дженнидің кеңесі қандай болды және Джон не істегелі жатыр? Jenny's advice is to take a painkiller and see a dentist. John is going to go to the dentist. Jennyдің кеңесі ауруды басатын дәрі ішу және тіс дәрігеріне бару. Джон тіс дәрігеріне барғалы жатыр. Exercise 3. Үшінші жаттығу. Find sentences in the dialogue which mean. Диалогтан мына мағынаны білдіретін сөйлемдерді тап. You look awful. You don't look well. I feel awful. I feel terrible. What's the matter? What's wrong? I think you are right. I suppose you are right. Exercise 4. Төртінші жаттығу. Listen and read the dialogue. Take roles and read it aloud. Төртінші жаттығуда диалогты рөлдерге бөліп оқисыздар. Exercise 5. Бесінші жаттығу. Act out a similar dialogue. Use the dialogue in exercise 2 as a model. Екінші жаттығудағы диалогты үлгі ретінде пайдаланып, осыған ұқсайтын диалог құрастыру қажет. Student A. Your friend looks awful. Ask what the problem is, then tell him her what to do. Мысалы, сенің досыңның мазасы болмай тұр. Одан не болғанын сұрау қажет және оған не істеу керектігін де айту керек. Student B. Келесі оқушы. You have a headache. Сенің басың ауырып тұр. Tell your partner agree to do what she advises you to do. Өзіңнің досыңа соны айтасың және оның саған берген кеңесімен келсесің. Мысал ретінде былай диалог құрасаңыздар болады. Are you okay? You don't look well. I feel terrible. What's happened? I've got a dreadful headache. Why don't you take a painkiller? I would take it, but I don't have it at home. Oh dear, let's go to my house. I'll ask my mom. Okay, thank you. Exercise 6. 6. жаттығу. Listen and repeat. Тыңда және қайтала. I'm so sorry. Oh dear. Poor you. How awful. Next page, page 61. Келесі 61 бет. Health services around the world. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау сервистері. RFDSA. Және де health trains.
деген екі мәтін берілген сіздерде. Бұл мәтіндерді өздеріңіз оқып аударатын боласыздар. Ал қазір біз жаттығуларды орындайтын боламыз. Look at the pictures and the title and the headings. Суретке және тақырыбына қара. What do you think the texts are about? Мына мәтіндер не туралы деп ойлайсың? Осы сұраққа жауап бере кетейік. The first text is about the Royal Flying Doctors Service of Australia. The second text is about health trains of Kazakhstan. Бірінші мәтініміз австралиялық ұшатын дәрігерлердің қызметі, денсаулық сақтау сервисі туралы. Ал екінші мәтін Қазақстанның денсаулық пойыздары туралы. Exercise 2, екінші жаттығу. Read the texts again and answer the questions. Мәтіндерді қайта оқып, сұрақтарға жауап беру. 1. Where is the RFDSA? Бұл қайда дейді? It's in Australia. When did it start? Ол қашан құрылды? It started in 1928. Ол 1928 жылы құрылды. 3. Which people do health trains help? Денсаулық пойыздары қандай адамдарға көмектеседі? The health trains help people living in the remote communities in northern Kazakhstan. Денсаулық пойыздары солтүстік Қазақстанның шалғай аудандарында тұратын тұрғындарға көмектеседі. How many health trains are there? Онда қанша денсаулық пойызы бар? There are 3 health trains. Олардың саны 3. Exercise 3. Үшінші жаттығу. How have the 2 health services changed the lives of the people in the 2 countries? Екі денсаулық сақтау қызметі екі елдегі адамдардың өмірін қалай өзгертті? Осы сұраққа жауап беру керек. Яғни екі денсаулық сақтау қызметтері де шалғай елді мекендерде тұратын адамдарға дәрі-дәрмектер жеткізеді. Сонымен қатар, егер ауа райы қолайсыз болса, олар барып ол адамдарды тіпті егер ауыр жағдайда болса, больницаға жеткізеді, қалалық жердегі больницаларға жеткізеді. Сол арқылы адамдар өздерін қауіпсіз сезінеді. The RFDSA in Australia and the health trains in Kazakhstan give people in isolated areas access to medical care. They probably feel safer and less afraid because they know they'll get help in an emergency and that the services will take them to hospital if they need. Exercise 4, төртінші жаттығу. Collect information about other health services in your country or in other countries. Think about name, who the service helps, what the service does. Write a short text. Өз еліңдегі немесе басқа елдегі денсаулық қызметтеріне қатысты ақпараттар жинап, оның атауы, қызметі туралы қысқаша мәлімет жазу керек. Біз Кениядағы денсаулық сақтау жұмысшыларына қатысты жазатын боламыз. Community Health Workers Kenya. In rural areas of Kenya, community health workers support village populations with basic health education, immunization support, and referrals to clinics. They help improve maternal and child health and raise awareness about diseases like malaria and HIV. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сабақ ұнаған болса, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Goodbye everyone.